эстрада өнері кафедрасының түлегі Димаш Құдайбергенов келеді. Әрқашан жастардан үміт күтетін болашағынан қолдау көрсететін ел патшасы, ел басына, сонымен қатар әрқашан демеу көрсететін, жол көрсететін еліміздің әлемнің әртісі, өнер жанашыры, бізге мәңгілік үлгі Айман Қожабекқызына алғысым шексіз. Біршама дарындарды ұясынан ұшырған, талай дарындарды тәрбиелеп өсірген ұлағатты ұстазым доцент Татьяна Николаевна алғысын білдіремін. Біз әрқашанда сіздердің алдарыңызда кішіпіз. Ұстаздың алдында кішіпіз, шәкірттің алдында ұлықпыз. Ендігі болашақтағы бағдар тек біздің қолымызда. Барлықтарыңызға сәтті сапар тілеймін. Ассаламу алейкум, құрметті студенттер, құрметті ұстаздар. Ендігі қазіргі кезекте бәріміз оқушыларымыз әріптес атасып жатырмыз. Басшаларыңызды шын жүректен құттықтаймын. Осы орайда бізге деген махаббатын, ілтипатын аямаған ұлағатты ұстаздарымызға шын жүректен алғыс білдіруге рұқсат етіңіздер деп айтып қояйын. Керегесі кең кімменде болса терезесең, өресі шоқтығы биік, үлкен білім ордасы, өнер ордасы Шабыт өнер университетінің түлегі атанып отырған менде арман жоқ шығар ағайын. Қазіргі таңда әлемнің қай түкпіріндегі консерваторияларға немесе білім ордаларына барсақ та Шабыт өнер университетінің есімі шоқтығы биік екені бәрімізге де мәлім. Оған себепкер болған, оған түрткі болған біздің 4 жылдың ішінде азды көпті жетістіктерге жетуімізге себепкер болған ұстаздарымыз сіздер аман болыңыздар деп айтқым келеді. Өйткені ең алғашқы рет бірінші курсқа келген кезде буыны қатпаған жас бала едік, қазір 4 жыл ішінде бізді кәсіби деңгейде біраз есе дамытты, оң солды біліп өнердің ақ пен қарасын ашатып келе жатқандаймыз. Оның бәрі ұлағатты ұстаздарымыз сіздердің арқаларыңызда. Сол себептен бізге берген білімдеріңіздің біз үшін сарқылмас мұра, сарқылмас қазына болатындығы сөзсіз. Сіздерге деген ықыласым, махаббатым шексіз. Үлкен-үлкен рахмет сіздерге. Аман болыңыздар. Құрметті ұлпан, құрметті Димаш, сіздерге берген алғыс университетіміздің бетке-стар түлектері бүгінгі. Дорогие наши гости, сегодня продолжает нас праздновать и поздравлять
Выпускники, уважаемые преподаватели, позвольте пригласить на сцену представителей международного казахстанского клуба фанатов Дайбергенова Динмухамеда, которые хотят выразить слова благодарности на нашем замечательном мероприятии. Под ваши бурные аплодисменты, друзья, я приглашаю представителей международного казахстанского клуба фанатов нашего Димаша. Like cat and mouse, like mouse and cat and dog, all put together. It's like sun and moon, March and June, it's living and believing that it's out there. Push keeping us here. Құрметті бүгінгі бітірушілер, туған туыстары, біз Қазақстанның жер-жерден осылай жиналып, баламыз Димаштың бүгінгі диплом алу мерекесімен құттықтап келіп отырмыз. Бірақ Айман Қожабекқызы, сізді ерекше жақсы көреміз. Мынау халқымыздан келе жатқан мұра бар ғой. Мұра бұл өнері, мұра тілі, мұра оның тарихы. Бірақ олардың барлығы адамсыз еш демеге тұрмайды. Сондықтан сонда азаматтарды тәрбиелеп, мұрамызды жеткізіп, халқымызға насихаттап жүрген өнер ордасының бүгінгі мерекесімен құттықтаймыз. Және әрі осындай димаштай балаларымыздың санын көбейтіңіздер. Сіздерге елдің аманаты, осындай балаларымыз көп болса, еліміз де, елмен терезесі тең болады, керегесі кең болады демекшіміз. Сондықтан өнер ордаларыңыз мықты-мықты өздеріңізге қайраткерлермен тола берсін. Ал біздің Димаштай баламыздың бүгін ерекше күніне біз барлығымыз үлкен алғысымызды білдіре отырып, барлық құттықтау сөздерімізді айтып жатырмыз. Және де мына жерде отырған Қазақстаннан келген барлық фан-клубтар және халықаралық фан-клубтардың атынан Ресейден, Қытайдан жан-жақты елдердің барлығы сіздерге үлкен сәлемдемелерін жіберіп отыр. Біздің атымыздан Айман Қожабекқызына үлкен гүлдеріміз бар, және оның ұстаздарына Жеңіс Ысқаққа, және Майра Дәулетбаққа, Бағдат Самединоваға, бар олағатты ұстаздарға сіздерге алғысымыз шексіз, және гүл шоқтарын сіздерге ұсынуға рұқсат етіңіздер. One incredible voice, Zephyr Timash, and there aren't any borders or barriers which can restrain our only passion, our inspiration. On this important day, I'd like to congratulate all the 2018 graduates, professors and teachers of Kazakh National University of Arts with such a happy event. Dear graduates, you have walked a long way towards your goal, and now you are going to open a whole new chapter in your life. There will be victories, there will be defeats, but keep going, be strong, trust in yourself, follow your passion. Let the future bring you great success, and let you have as many fans as Dimash has. Our special thanks and gratitude to the rector of Kazakh National University of Arts, Ayman Ushajayeva, all the teachers, and tutors. Thank you for your everyday hard work. Thank you for your patience. Thank you for being inspiration for your students. Dear Dimash,